Ануар, айта кететін нәрсе, мінекей бағына бағдарламаның басында айттық, сізге қатысты, енді өткен шақта қалған дүниелерді қозғамайық дедік біз. Шынымен де енді өзімізге де қызықсыз, мен өмірше сіздің өзіңізге де қызықсыз, жаңағы розовый заяц ағайындар, ол өткен шақтың еншісінде, иә? Біз де оны қозғамайық дедік. Бірақ сіздің осы биографияңызда... Екі жыл бұрынғы... Бір оқиға орын алды. Ол менің ойымша біздің жалпы шоу-бизнес дейміз ба, қалай, фэшн-бизнес тарихынан өшірілмейтін оқиға. Иә. Дақ болып қалып қаған. Иә. Кәдімгідей. Мен кірзауын, мен кетпейтін дақ. Иә. Ол әрине 2016 жылы сіздің Мисс Қазақстан сайысында көрсеткен өнеріңіз былайша айтқанда. Оны экранға қарап, есімізге түсіріп тамашалап алайық, қанекей. Девчонки, хватит участвовать в конкурсе красоты. Бежать за красотой, эти фейк ресницы, фейк номера. Стремитесь за знаниями, соревнуйтесь в знаниях, что в добрых за... делах. Что за... Стране не нужны... Правильно говорит, стране не нужны ваши силиконовые губы, ваши ресницы фейк. Заберите нужны камеру, знания, интеллект. Заберите камеру Ануара Нурпейсова. Одумайтесь! Уақыт өтті. Сіздің ойыңызша мүмкін бұл ұмытылып кеткен шығар, бірақ көптеген қыздардың көкейінде бұл сіздің сөзіңіз қалып қалды, Ануар. Сондықтан сіз олардың жаңа өнер көрсетіп жатқан жерінде сұрақ қойдыңыз оларға. Менің ойымша олардың да сізге қоятын сұрақтары бар. Ендеше қадірмен достар, бүгін бізде Қызық Тайм студиясында асқан құрметпен жариялауға рұқсат етіңіздер. Иә. Yeah. Мисс Алматы сайысының ең көрікті ханшайымдары, қошемет. Арнайы сізге келіп тұр, қанеке. Сізге айтатыны бар екен. Кітапты жатып оқитындар бар, отырып оқитындар, тамақ пісіргенде кітап оқитындар, кино қарағанда кітап оқитындар, кітап оқып отырып кітап оқитындар бар. Одан кейін Инстаграмға салатын цитаталарды өздері шығаратындар бар. Одан кейін боянуды ғана білмей, сол бояудың құрамын және қандай химиялық элементтерден тұратын білетін қыздар, міне алдарыңызда. Сонымен құрметті достар, дәл қазір Қызық Тайм сахнасында Мисс Алматы 2018 сайысының финалистері, қошеметтеріңіз. Алматы қаласының ең сұлу, ең көрікті, ең сымбатты, ең ақылды арулары және де бұл шын, қошемет. Мінекей, Ануар, бұл қыздар жай келіп отырған жоқ. Бұл қыздар сізге өздерінің өкпе наздарын айтуға келіп отыр. Қыздар, бұл жай ғана әңгіме. Бұл ешқандай төбелес емес, сондықтан агрессия ештеңе қажет жоқ. Жай ғана әңгіме. Сөзбен шешілетін дүние. Ешқандай кек алу, өш алу емес. Әңгімелесеміз. Просто әңгімелесеміз. Айтарыңыз болса, дәл қазір айтып қалуға болады қыздар. Не айтсаңыздар да Ануар қабылдайды. Қандай сұрағыңыз болса да жауап береді. Дұрыс па? Келісесіз бе? Да, келісем, келісем. Кеттік, бастай беріңіз. Ануар, сіз сұлулықпен емес, ақылмен жарысыңыз дедіңіз. Ал неге онда сіздер жігіттер қысқа киінген бойынған қыздарға қарап, ой-бай-ай дейсіздер осы? Так. Жігіттердің өзінен бар. Өмірімде өзімді бір рет ғана сұлу сезгім келеді. Мисс Алматы конкурсына бір рет қатыссам болатын шығар. Болатын шығар енді. Болады ғой. Рұқсат па? Батамды бердім. Бұл Мисс Алматының атасы. Мисс Қазақстанның атасы батасын беріп жатыр. Аға, айта беріңіз тағы. Сіздің сұлу қыздарды ұнатпайтын себебіңізді білемін. Кезінде сізді Мисс Қарағанды тастап кеткен. Қойады? Сіз оны қайдан білесіз? Мен қойды тастап кеткен. Саламатсыз ба, сізге бір сұрақ қояйын. Тіл өткір ме, әлде қылыш өткір ме? Қылыш бірді жығады, өткір тіл мыңды жығады. Білім ғой, білім ғой мыңды. Әрине. Тіл, әлде қылыш, бір сөзбен. Тіл болсын. Онда маған қазір нан турап беріңізші.
Сәлеметсіз бе? Алфавиттің соңғы әріпі. Алфавиттің... Мен «я» десем, сіз «ты» дейсіз. Мен «ты» десем, сіз «я» дейсіз. Ол жоқ дейді, «я» демейді. Жақсы, «я» болсын. «Ты». Алфавит. Көрдің бе? Ал сен бәрін білем дейсің. Так, тағы қайсыз. Анар, здравствуйте. Вот вы же много путешествуете, да? Я задам вам вопрос. Вернее, я буду говорить на турецком. Каланар гудели гулили ташар, ташар. А скинуть все забрал мазмы? Я калар сам. Браво! Вы на пухе пассажуах? Сиж ма дунех? Уджан, мин. Думаш. Бәрекелді. Сәлематсіз ба, мен есімім Индира, жасым 19-да. Сұрақ, мен әжемнің жасы нешеде? Сен бәрін білем деп жүрсің ғой. Сіздің әжеңіздің жасы 63 болсын. Дұрыс емес. Қыздың жасы әр қашан 18-де. Әне! Аха! Аха! Здравствуйте, Ануар. А вы знаете, что такое бронзатор, праймер, подводка? Подводку знаю. Это же такие мелочи, это должен каждый знать. А что это такое? Это косметика. Видите, какие мы все красивые? Здравствуйте, Ануар. Хочу задать вам вопрос для 5 класса. Что такое плайтмер? Плайтмер? Это прибор, который мерит количество плайта на земле. Че, вол, она судом с ней, джигурбе, ты зубы резко, плать. Совершенно неверно. Это вещь для увеличения губ, это любая пятиклассница знает. А ты не знаешь, Ануар. Саламатсыз ба, Ануар ағай, мен сізге сұрағым. Байқағандай, сіз көбінесе ақылға мән бересіз, және де Абай атамыздың 4-ші қара сөзін айтып кетсеңіз. Қамон! Әрбір қазақ білу керек. Кәді? Енді әрбір қазақ бүкіл қара сөздердің нөмірлерін біле қоймайтын шығар. Ал сіз 6-ші сөздің білесіз? Мен өзім негізі толығымен білмеймін, бірақ... Мен 4-шін жаттағам. 4-шін жаттағам, я. Айта кетейін, бірақ біліп жүріңіз, бір-бірімізге әрдайым ақыл айтуымыз керек қой, себеп сізде бізге ақыл айтқан екенсіз. 4-ші қара сөзі ол риясыз күлкімен, орынсыз күлкімен орынды міне жайлайтылған, біліп жүріңіз. Және де сіз жаңа менен 6-шы қара сөз сұрадыңыз, соны өзіңіз маған айта кетсеңіз. Ух ты! Әлі! Бір-бірімізге айтып жүрек қара сөзді. Менің ойымша екеуің арасында атнашене бар. Бұл енді сұрақ жай сізге сұрағам, бірақ... Менің де жай сұрағым негізі? Негізі 6-шы сөз ол ұлттарға байланысты, яғни ешкімді кемсітпей, өзбек қырғыз болсын, қазақ деп өзімізді көкірегімізден ұрмай, әрқашан жұмыс істеуіміз керек. Және басқа елдерден өте көп нәрселерді үйренуге бола тұра үйренуіміз керекпіз. Екеуің сыртқа шығып жеке әңгімелесіп қайтасыңдар. Әріндей бір диалог болып отыр ма, берісінші соңғысына шанс. Сәлеметсіз бе, сізге соңғы сұрақ. Жердің ортасында не бар? Абайдың қара сөзінен кейін орынды сұрақ екен. Жердің ортасында әзірше ешқандай толығымен ғылыми дәлел жоқ, бірақ теория бойынша ядро, ол өте қатты заттан тұрған, яғни жердің қыртысы, одан кейін магма, одан ядро, ол өте қатты тас деп. Ондай теория бар, және ол гипотеза. Өйткені ешкім әзірше түп ортасына, жердің ортасына жетпеген. Жоқ, дұрыс емес. Е әріпі. Жер, е. Қошеметтеріңіз, мінекі біздің қыздардың сізге деп дайындап келген сұрақтары. Ал, Ануар, сіздің ойыңыз өзгерді ме? Қыздардың ойлары өзгермеген екен, ал сіздің ше? Негізі, қыздар, сол сайыста айтқан сөзім мүмкін мен дұрыс анық айта алмадым. Өйткені қатты толқып, басқа нәрсеге көшке шығарымды. Бірақ негізі айтқан ойымның басты мақсаты, әрине біз жігіттер, барлық адамзат
сұлулықты жақсы көреді. Дегенмен, ешқашан сұлулықты бірінші орынға қоймау керек. Өйткені сұлулық кетеді. Кететін нәрсе, ертең 10-15 жылдан кейін біз... Сұлулық кетеді, кредит қалады. Кредит қалады, соны төлеу үшін ой, ақыл керек. Сондықтан осы жақты ішкі дүниеңіздің сұлулығын ұмытпаңыз. Сол айтар сөз. Бәрекелді, құрмет достар. Мінекей Ануардың тоқ етері негізі қыздарды кемсітуге арналған жоқ. Ол жердегі сөз менің пайымдауым бойынша жалпы. Қазақ қыздарына, Қазақстандағы қыздарға жақсылық тілеу мақсатында айтылған дүние деп ойлаймын. Және де бұл мәселенің үлкен резонанс тудыруы жақсылықтың нышаны деп ойлаймын. Шынымен айтсам, дүниежүзінің көптеген елдерді аралап шығып, мен екі түйінге келдім. Біріншіден, біздің еліміздің қыздарына, қыздардың сұлулықтарына ештеңге жетпейді. Ешкімнің қыздары тең болмайды. Екінші, Мисс Қазақстан, Мисс Алматы, Мисс Талдықорған қайсы бір сайыс болмасын, сол сайыстың қыздары ең әдемі, ең ақылды, ең сабырлы, ең сұлу, ең интеллектуалды қыздар. Осылай болама? Нормаль ма? Кете бір. Рахмет. Және де құрмет достар, ең әзіл қой, ең юморы керемет деңгейде қыздар. Қошеметтеріңіз, Мисс Алматы. Қызықтан сахнасында қошеметпен шығарып салайық. Рахмет, қыздар! Келесі кездескенше, біздің бағдарламаға үнемі келіп тұрыңыздар.